Шымкент өңірінің тумасы Фариза серпін бағдарламасы бойынша биыл бітірген жас түлек. Киім дизайны мамандығының иесі жоғары техникалық колледжге жұмысқа орналасып, педагогикалық еңбек өтілін бастап кеткен. Шетелден жеткізілген су жаңа тігін машиналар меңгеріп, студенттерге киім тігудің қыр-сырын үйретуде. Өзімен бірге бітірген талай замандасы жұмыс жоқтығын сылтауратып, жылы жаққа ұшқан құстай өз өңірлеріне оралып кеткен. Шын іздеген жанға жұмыс табу қиын емес, дейді жас маман. Менің көптеген қасында бітірген группаластарым осы серпін бағдарламасы бойынша өз өңірлеріне қайтып кетті. Мұнда жұмыс жоқ, қалада жұмыс жоқ деп. Бірақ іздеген адамға менің ойымша жұмыс әрқашанда табылады. Қолыңда бір өнерің болса, демек бір наның бар деген сөз бұл. Мұнда жұмыс мен іздедім, таптым, осында колледжге кірдім. Мұнда барлық жағдай жасалынған. Жағдай жасалынып тұрса, барлық нәрсе оңды болса, не үшін бұл жерде мен қалып жұмыс істемеймін? Сол себепті мен осында қаламын деп шештім. Фаризаның сөзінің жаны бар. Мәңгілік ел жастары индустрияға деп аталып айдар тағылған мемлекеттік бағдарламаның түпкі мақсаты адам тығыз орналасқан оңтүстік өңірдің азаматтарын солтүстікке қоныстандыру. Сол үшін де серпіндіктер тегін оқытылып, жатақханамен қамтамасыз етіледі. Өкініштісі сол, төмен балмен тегін грант ұтып алып, бағдарламаның шарапатын көрген түлектер қайта өз аймақтарына ат басын бұруда. Мәселен, Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университеті 3 жылда 714 серпіндікке диплом берген. Алғашқы түлектердің 90% былтыр, 60% биыл болжам бойынша 40% ғана жұмысқа орналасқан. Оның өзінде бәрінің жұмыс көзі осы жақта емес. Биыл білім туралы заңға арнайы бағдарламамен оқу бітірген түлек 3 жыл бойы жіберілген аймақта сынамадан өту міндетті деген өзгерту енгізілген. Проводили совещание в онлайн режиме. Біз түлектермен онлайн жиналыс өткізіп, жұмысқа орналасу проблемасына бірге үңілгіміз келді. Бұл жерде алғаш енгізілген сынамадан өту мәселесі талқыланды. Жергілікті кәсіпорындар әрдайым жұмыспен қамтамасыз ете бермейді. Көбінесе еңбек өтілін талап етеді. Және жергілікті атқарушы билік тарапынан да қолдау керек. Себебі басқа өңірдің жастары үшін баспана мәселесін шешудің жолын қарастыру керек. Серпіндіктердің жұмысқа орналасуына осы жол карантинде кедергі болды, дейді жауапты мамандар. Одан басқа отбасын құрып, магистратураға түскендер, әскерге кеткендер тағы бар. Мемлекеттік бағдарламамен оқуға үміт білдірген талапкерлер биыл да аз емес. Серпін бойынша да біз жыл сайын осы жоғарғы оқу орнында солтүстік өңірдегі қабылдаушы оқу орындарының ішінде ең алғашқы орындарды жылда алып келатырмыз. Былтыр мысалға 450 адам алсақ, биыл 266 адам алдық. Биыл 266-мен біз мысалға тоже алғашқы орындамыз. Жоғары оқу орнынан басқа облыс колледждерінде атаулы бағдарламамен биыл тағы 176 студент бітірген. Оның 89-ы жұмысқа орналасқан, алайда тек 9-ы ғана біздің өңірді тұрақтап қалған. Ердігүл Дәдібасқызы, Азамат Бекмағанбетов, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат.